Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Жаңа жолдау, жаңа міндеттер. Орындалысына мемлекеттік бағдарламалар арқау. Бүгін Алматы облысына жұмыс сапарымен үкімет басшысы Асқар Мамин келді. Қамданған қапы қалмай, денсаулық сақтау министрі корона індеттің екінші толқынына дайындықты тексеріп жүр. Ескірген армандары орындалды. Жамбыл ауданындағы Жайсаң ауылы тұрғындары риза. 300 орындық жаңа мектеп қолданысқа берілді. Алматы облысын кешенді газдандыру үрдісі қарқынды. Осыдан 5 жыл бұрын қамту деңгейі 9% болатын. Биыл жыл соңына 65%-ға жеткізу жоспарда. Аймақ жетістігі бүгінде барлық жылыту қазандықтары көгілдір отынға көшіріліп жатыр. Бұл жылу қуаттылығын арттырып, бюджет қаражатын үнемдеуге негіз. Саладағы игі өзгерістермен бүгін Алматы облысына келген үкімет басшысы Асқар Мамин жіті танысты. Сапар барысында аймақтың әлеуметтік экономикалық даму беталысын бағамдады. Мемлекеттік бағдарламалар орындалысын саралады. Алматы облысында жаңа жолдау аясында атқарылуы тиіс мақсат міндеттерді пысықтады. Сауатты жоспар сауапты. Алматы облысы халқының 56% табиғи газға қол жеткізді. 1 100 000 тұрғын көгілдір отын қызығын көріп отыр. Аймақта 20 аудан қала бар, 15-ні газ жетті. Соңғы 5 жылда салаға 65 миллиард теңгеден аса бюджет қаражаты жұмсалды. Жергілікті билік жетістігі газдандыру ісіне жеке инвестицияларды тарта білді. Нәтижесінде газбен қамту күрт өсіп 5 жыл ішінде 9%-дан 65%-ға жақындады. Соңғысы жылдық меже. 56%. Бил біз 65%-ға барамыз, Асқар Жақпайыш. Мынаның бәрін іске асырса. Және жекеменшік... Начинали мы с 9%. Да. Асқар Жақпайыш, мемлекеттік жекеменшік әдістемен біз қазір 11 миллиард бил. Бүгінгі таңда уже біз мына 5 ауылға, 7 ауыл өзі, 5 ауылға келісім шарт отырып жұмыс басталды. Алматы облысында 35 жылу қазандығы бар. Жалпы қуаттылығы 777 гигакалориядан асады. Сала жаңалығы, қазандықтар тегіс табиғи газға көшіріліп жатыр. Қуат артады, шығын азаяды. Мәселен, былтыр Көксудағы орталық қазандықты газға қосу нәтижесінде 133,8 миллион теңгеге жуық бюджет қаражаты үнемделді. Биылғы меже Талдықорған Қапшағай қалалары мен Қарабұлақтағы 4 ірі қазандықты газға көшіру. Бұл мақсатқа 3,3 миллиард теңге қарастырылған. Бірі үкімет басшысы бас сұққан қаладағы номер 3-ші нысан. 28 гигакалорияға біріншіден ұлғаяды. Екіншіден жылда осы жерде қаланың орталығында тұр 13 мың тонна көмір жағылатын. Оның бәрі өзіңізге белгілі, жаңағы 2600 тонна выброс болатын. Соның бәріне енді газға ауыстырғаннан кейін мына осы айналада тұрған тұрғындарға жақсы жағдай жасалады деп жұмыс жасалып жатыр. Ерекше атап өтерлігі аймақта 3566 көпқабатты үй бар. Олардың 366-сы кезінде орталықтандырылған жылу жүйесінен ажыратылған еді. Тоқыраудан бері тұрғындар үйлеріне пеш орнатып, көмір тасып, жылытып, табан тоздырған болатын. Амандық Баталов соңғы жылдарда сол көпқабатты үйлерге блокты модульді қазандықтар орнаттырып, газға қостырды. Бұл қатарда Талғардағы Бозторғай, Мелиатор шағын аудандары бар. Халқы дән риза. Биыл өңірде тағы 23 көпқабатты үй газбен жылытыла бастамақ. Талдықорған қаласын газдандыру ісі де ілгері. Биыл жыл соңына дейін толық аяқталуы тиіс. Газ әйбет нәрсе екен. Көмір алмаймын, отын алмаймын, күл шығармаймын. Ыстық суы бар. Кнопканы басса, газ жанып тұр. Түнде де бір температура. Әйбет екен. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 23 мыңнан астам жеке сектор тұрғын үйлері бар. Олардың ішінде қазіргі күні 7 мыңнан астамы табиғи газға қосылған. Сонымен қатар осы қалған 15 мыңнан астам жеке сектор үйлеріне қала бойынша көмірдің қажетті көлемі 125 мың тонна. Бүгінгі күні 125 мың тоннаның 18 мыңнан астамы қала тұрғындарына сатылды. Яғни абоненттер алды көмірді, және де 10 мыңнан астам.
Мемлекеттік жеке әріптестікте ұтымды тетік. Әкімдік ортақ құны 12 миллиард теңгелік 9 жобаны осы негізде іске асырып жатыр. Бұл газдандыру қарқынын арттыруға сеп. Өркенет тартуынан Шалғай аудандарда құралақан қалмайды. Биыл қалған 5 аудан ішінде техникалық, экономикалық негіздеме мен жобалық сметалық құжаттар жасалып жатыр. Талдықорған, Үшарал, Шелек, Кеген, Нарынқол бағыттарындағы жұмыс бұйыртса 2021 жылы басталады. Камшат Мухамеджан, Нұржан Мұқанов, Шаслан Шынкен, Жетсу арнасы, Талдықорған. Жаңа жолдау, жаңа мақсат міндеттер жүктеді. Президент пәрмен берген 11 міндет көш басында халықты жұмыспен қолжетімді баспанамен қамту міндеті тұр. Сапар барысында үкімет басшысы жұмыспен қамтудың жол картасы, нұрлы жер бағдарламалары барысымен танысты. Талдықорғандағы жаңа ықшам аудандардың құрылысын көрді. Дағдарыс доғарыс емес, дамылсыз дамуға мемлекеттік бағдарламалар арқау. Бірі жұмыспен қамтудың жол картасы, жанашыр жоба. Аясында ел бойынша 6,5 мыңдай жоба жүзеге аспақ. Соның 1 мыңнан астамы Алматы облысына тиесілі. 109-да 2 миллиард теңге бөлінді. 17 мыңға тарта жұмыс орнын құруға негіз. 352 проекты. Мың 52 жоба іске асады. 16600 жаңа жұмыс орнын құрамыз. Әлеуметтік нысандар бойынша 455, 363 транспорттық, коммуникациялық 118 және абаттандыруға көңіл бөлінеді. 14600 жұмыс орны құрылды. Аса тиімді бағдарлама. Бір оқпен екі қоян аларлық. Жұмыс орындары бір, әлеуметтік нысандар жаңарат екі. Мәселен, аймақта жұмыспен қамтудың жол картасы арқылы 8 жаңа мектеп, 5 дәрігерлік амбулатория салынады. Оған қоса білім, мәдениет, спорт саласында 70 нысан жаңғырмақ. 65 су нысаны, 500 шақырым жол жаңарады. Елді мекендерді абаттандыру бойынша 120 жоба және бар. Бір жылдық бағдарлама премьер-министр барысына ризалығын аңдатты. Межелер мерзімінде бітуін талап етті. Жетсу құрылыстар алаңы. 2020 жылы бұл мақсатқа 28,7 миллиард теңге бөлінді. 9 миллиардтан астамы жергілікті бюджет үлесі. 2853 отбасы баспаналы болуы тиіс. Оның 3-тен 1-і көппалалы отбасылары. Нұрлы жер, бақытты отбасы, 7-20-25, 5-10-20 бағдарламалар дәнекер. Ірісі нұрлы жер. Шарапатын 1300-ден аса жанұя көрмек. Жалпы тұрғын үй құрылысы қарқынды. Іздегенге сұраған. Тек Талдықорғанда 17 мыңнан аса адам баспана кезегінде тұр. Үйсіз жұрт үміт ақталып жатыр. Но мы готовы, что документация, все готово. Сейчас уже. Биыл міне уже. Биыл 476 квартир тапсырамыз. Вот мына 4 үй дайын тұр. Я бұлар очередники 87-2010 года. У нас вот 4174 именно по этой программе будет получать. Үкімет басшысын жергілікті биліктің үлкен ынтасын қуантты. Бәйтерек холдингі тарапынан салынған 9 проблемалы үй бар еді. Түрлі себеп салдармен аяқсыз қалған үйлердің 5-еуін облыс өзі аяқтағалы жатыр. Қалған 4-еуін де үкімет рұқсат берсе, өздері салып тастауға әзір. Асқар Мамин ұсыныстарын қуана құптады. Амандық Баталов пен командасына сәттілік тіледі. В этом году один ведем в эксплуатацию, 4 переходят на следующий год. Вот я был с один сфотографировал, вот остальные 4 тоже передали нам. Мадина Берқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетсу телеарнасы. Алматы облысының әлеуметтік экономикалық дамуы тұрақты. Жыл басынан аймақтың инвестиция ауқымы 292,5 миллиард теңгені құрады. Салымды саланың бірі агроөнеркәсіп кешені, заманауи нысандардың бір парасы сүт бағытында. Бірі Көксудағы Кәрімов сүт фермасы жылына 400 тонна сүт өндіреді. Асқар Мамин сапар соңында тыныс тірлігімен танысты. Суармалы жер ұлғайса ауыл шаруашылығы дамиды. Осы мақсатта облыс әкімінің бастамасымен 2018-2020 жылдары қалпына келтіру жұмыстары басталған. 21 жобаға жергілікті бюджеттен 5,3 миллиард қаржы бөлінді. Қазір құны 10,6 миллиард теңге болатын 23 жоба дайын. Нәтижесінде бүгінгі күні өңірде 137,8 мың гектар аумақ қалпына келді. Бұл іске сеп болған жұмыспен қамтудың жол картасы, 4 су қоймасы мен арық жүйесі қайта жаңғыртылды. Бұл туралы үкімет басшысына облыс әкімінің орынбасары Серік Мелісұлы баяндады. Жалпы 60 мың гектар аумаққа 3,6 миллиард қаржы бөлінген, 271 азамат жұмыспен қамтылыпты. В этих целях, где мы видим, везде говорим крестьянским хозяйствам, чтобы энергосберегающие, водосберегающие технологии, но в целом акиматом мы планируем до 2025 года увеличить
Спасибо, сказал Гаврилович. Ворошаем. Сейчас у вас сколько ворошаем? 450. Аймағымыз агроөнеркәсіпті. Республика бойынша ауыл шаруашылық өнімінің 17% бізде, Алматы облысында өндіріледі. Биылғы жарты жылдың өзінде 264,2 миллиард теңгенің өнімі алынды. Негізгі көлем егін шаруашылығынан. Мәселен, 16 мың гектар аумаққа қант қызылшасы, 469,8 гектар жерге дәнді дақылмен 87 мыңға жуық гектарға жүгері егілді. Өнімдері жоғары. Қарма, сколько у тебя? Мал шаруашылығында да серпінді даму бар. Биылғы 8 айдақ мүйізді ірі қара саны 5,3%, ет 4,5%, сүт өндіру 4,8% артқан. Соңғы жылдары сауынды малға көп көңіл бөлініп отыр. Қазір облыста 1,3 миллион ірі қара болса, оның 580,4 мыңы сауын сиыр. Мал тұқымын асылдандырып, өнімділігін арттыру үшін соңғы 3 жылда шетелден 14,7 мың баса келінді. Сейчас на сегодняшний день 937 голов уже есть, да? Германия. Еще вон на метели уже другим крестьянам продают. Да, вот сейчас всего новый... по 2 миллиарда, да, где-то? Да, всего около 2 миллиардов. Өңірдегі өнімді саланың бірі сүт өнеркәсібі. Бұл орайда облыста басқару органдары тарапынан шаруаларға бар жағдай жасалып отыр. Сервистік дайында орталықтары, жемшөп, арнайы техникалар беріліп, қолдау көрсетілуде. Нәтижесінде бүгінде ірілі ұсақты 80 сүт тауарлы ферма жұмыс істейді. Бірі Көксу ауданындағы Кәрімов шаруашылығы 2017 жылдың қарашасында ашылған. Содан бері өңір халқын сүт өнімдерімен қамтамасыз етіп келеді. Мұнда тәулігіне 12, жылына 4000 тонна күнделікті бір сиырдан 35 литр сүт сауылады. Өнімдер Талдықорған қаласындағы GLC сүт зауытына жөнелтіледі. Алдағы уақытта біз ферманы ұлғайтамыз. Қазіргі уақытта құрылыс жүріп жатыр. Жыл соңына қарай 300 бас сиыр сатып алу жоспарда. Кәсіпорын заманауи жаңа технологиялармен жабдықталған. Процестің барлығы толықтай автоматты жүзеге асады. Сауу жүйесінің 4 жиынтығы орнатылған. Жем беру мен шөп салуда арнайы жүйе арқылы атқарылады. Мұнда қазір 937 бас сиыр бар. Олардың 400-і Германиядан әкелінген Голштейн. Жыл соңына дейін өңірде 8 сүт тауарлы ферма іске қосылмақ. Жалпы облыс аумағында бүгінгі күні тұтынуға дайын сүт өнімдерін даярлайтын 21 кәсіпорын мен цех жұмыс істейді. Премьер-министр сапар соңында облыс әкімімен жолдау жүктеген мақсат міндеттерді тағы бір пысықтады. Атқарылған жұмыстарға оң баға берді. Президент пәрмен берген межелерді еңсеруге қанаттандырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Бас дәрігер өңірге келді. Бүгін еліміздің денсаулық сақтау министрі облыстың екінші толқынға дайындық барысын тексерді. Медициналық нысандарды тымауға қарсы вакцинаның дәрілік препараттардың мөлшерін және мекемелердің қажетті түрде қамтамасыз етілуі жайын көрді. Еліміз коронавирустың екінші толқынына даяр. Қажетті препараттар, медициналық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілуде. Арнайы 13 инфекциялық аурухана салынуда. Бірі Талдықорғанда орналасқан. Құрылыс жұмыстары аяқталуға шақ. Орталық 200 орынға шақталған. Ғимарат ішіне ота және босану бөлімі де кіреді. Инфекциялық бақылаудың барлық стандартына сай. Әр бөлмеде орталықтандырылған оттегі нүктелері де қойылмақ. Алдымен осы нысанға келген денсаулық сақтау министрі құрылысын бақылады. Жоспарға сай мерзімін де бітіруді баса айтты. Сейчас мы посмотрели очень важный объект, это строительство. Біз қазір өте маңызды нысанды аралап көрдік. Жұқпалы аурулар ауруханасы қазан айында ашылады деп жоспарланған. Біткен соң заманауи құрылғылармен жабдықталмақ. Бұл орталық тұрғындардың қажетті медициналық көмек алуына үлкен сеп болады деп ойлаймын. Алексей Цой еркін дәрігерлік амбулаториясына да барды. Нысан қолданысқа берілсе, 15 мыңдай тұрғынға медициналық көмек көрсетілмек. Бір ауысымда орталық 100 шақты адамды қабылдауға қауқарлы. Бұдан бөлек Владимирович облыс орталығындағы ауруханаларды аралады. Коронавирус індетпен күресте қажетті құрал-жабдықтармен қамтылу жағын, тұмауға қарсы вакцина мөлшерін тексерді. Мәселен, қалалық көпсалалы ауруханасы алдағы толқынға сақадай сай, заманауи құрылғылармен тың технологияны қолдана отырып, халықты емдеуге көшкен. Бірі вирусты анықтауға компьютердің серверіне қосылған жасанды интеллекттің пайдаланылуы. Бұған дейін онкоауруларды ерте кезде анықтайтын құрылғы енді тәж вирусын тексеруде қолданылады. Доктор подтверждает, да? В любом случае они сидят. Место отправляется там заключение. Онкодиспансер. Окончательный диагноз ставит врач.
Қамданған қапы қалмайды. Вирустың таралуының жаңа кезеңіне облыс мекемелері қызу дайындық үстінде. Екі айға жетерлік дәрі-дәрмектің қажетті қоры жинақталды. Ауруханаларды өкпені жасанды желдету құрылғармен қамтамасыз ету басты назарда. Бұл тұрғыда өңір қазынасынан ИВЛ оттегі концентраты аппаратын 100-100-ден алу жоспарда. Мұнымен қоса медициналық мекемелеріне оттегі станциялары орнатылмақ. Жалпы індетті болдырмаудың алдын алу шараларына облыстық бюджеттен 5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Сонымен қоса басты мәселе дәрігер тапшылығы да жойылмақ. Қазіргі таңда біз медицина университеттерменен келісім шартқа отырып жатырмыз. Ол кісілер жаңағы түлектердің өздерін бізге жіберіп жатыр. Қазіргі таңда медициналық жабдықтардың бәрі сатылып алып жатыр. Әкім облысымен поддержкасыменен жаңа екі компьютерный томограф алып жатырмыз. Және де рентген аппараттар алып жатырмыз. Бірінші қазанға бүткіл дайындық 100% біздікі дайын болуға біз тырысып жатырмыз. 12 кислородный станция болады Алматы облысында. Жетісу өлкесіне келген денсаулық сақтау министрі медицина мамандарының жұмысына оң нәтиже берді. Алдағы кезеңді өңір еш қиындықсыз еңсеретінін жеткізді. Айта кетейік, бүгінде облыста эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Қазіргі таңда өңір аумағында орналасқан стационарларда тек 61 адам ғана ем алуда. Амина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бір орынға үш баладан келетін Жамбыл аудандағы Жайсаң орта мектебі үш ауысымды мектептер санатында болатын. Жаңа оқу жылында ескі проблема шешілді. Ауылда 300 орындық зәулімде кең білім шаңырағы қолданысқа берілді. Ұстаздар да, оқушылар да риза, қарымы жоғары білім деңгейімен қайтармақ. Жайсаң ауылы тұрғындары білім күнін ерекше қуанышпен қарсы алды. Өткен жылдың күзінде облыс әкімінің қолдауымен 960 миллион теңге қаржы бөлініп, 300 орындық жаңа оқу нысанының құрылысы басталған еді. Мердігер компания ерлепті. Мектепті мерзімінен 6 ай бұрын бітіріп, жаңа маусымға үлгірді. Айтулы күні кілтін табыс етті. Осылайша сәулетті нысан ауылдың ажарын ашып, ағайынның қуанышын еселеді. Осыны салуға тіпті қысқа мерзім ішінде бітуіне дейін көмектесіп отырған барлық азаматтарға, аудан, облыс тарапынан жасалып жатқан қамқорлықтарына үлкен-үлкен ауыл адамдары атынан зейнеткер ұстаз ретінде өзімнің үлкен алғысымды айтамын. Осыған дейін ауыл балалары 60-шы жылдары бой көтерген ескі мектепте үш ауысыммен оқып келген. Енді ол күндер келмеске кетті. Жапсар жай деп аталып, қарашаңырақтың жанынан еңсетік деген бұл оқу ордасы оқушыларға бар мүмкіндікті тудырып отыр. Информатика, биология, химия кабинеттері заман талабына сай жабдықталған. Асханада ат шаптырым, ал жиналыс салыда керекті құралдармен толықтай жасақталған. Карантиндік талапқа сай биыл мектеп табалдырған алғаш аттаған 56 оқушы ең алғашқы болып жаңа мектепте әліппелерін қолға алған. Бұдан бұлай менінде емеспін жайбалақай, осыдан да көлемді оқой алам өліңді, келдім бүгін мектепке оқу жұмын менінде. Бұрынғы уақытта 170 орындық мектепте 480-ден астан бала оқитын. Қазіргі уақытта мектепте қосымша ғимаратта үлкен сыныптарға арналған 20 оқу кабинеті түгел жабдықталған заманауи технологиялармен кең жарық кабинетте енді оқушыларымыз үш ауысымдықтан кетіп, бір ауысымда оқитын болады. Қашықтықтан оқыған ауыл балалары сыры кетпеген спорт залына қашан кіреміз деп асыға күтіп жүрген сыңайлы. Тегін емес. Жайсаң орта мектебінің волейболшы қыздары республикалық деңгейдегі сайыстарға қатысып, Жетісу жерінің намысын қорғап жүргенін біреу білсе, біреу білмес. Енді су жаңа спорт залынан да талай саңлақ түлетеміз деп отыр ұстаздарға алма. Қараша айында Буравай қаласында өткізілген республикалық волейболдан жарысқа қатысып, жүлделі бірінші орынды алып, барып келген 14 қызымыздың бәрі осы біздің Жайсан орта мектебінен құрамасы құрылған 14 қызымызды велосипедпен марапатталып, сыйлығын алып қайтты. Әлі де жетістіктеріміз көбейеді. Енді республикадан біз Қазақстан құрама командасының мүшесіне дейін қабылданады деген сенімім мол. Бір айта кетерлігі, биыл Жамбыл ауданында 33019 бала мектепке баруы тиіс болған. Олардың ішінде 25500 оқушы өз оқуларын онлайн бастады. Сонымен қатар 6000-ға жуық шәкіртке кезекші сыныптар ашылған. Елді мекендерде тағы бала саны 150-ден аспайтын 22 мектеп штаттық режимде оқиды.
Қазір бізде интернет нашар деген ауылдармен жұмыс жүргізіп жатырмыз, роутерлар қойып жатыр. 8000-нан астам оқушымызда компьютер болса, мектептер тарапынан 4000-нан астам компьютер таратылды. Және осы 5-42-ке дейін бізге 600-ге жоқ ноутбуктар келеді. Сол осы техникамен біз түгел жаңағы көп балалы аналар, жалпыға білім беру қорына тіркелген ата-аналар толық қамтимыз. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Жаркенттегі жағымсыз иіс 3 жылдан бері қала тұрғындарының мазасын алып келеді. Шағымданатындай жөндері бар, жашықсақ ауаға жайылады. Есік терезені жауып отыруға мәжбүрміз дейді. Күмәнмен қарайтындары крахмал сырне зауыты тіпті зауыт жұмысын уақытша тоқтатуын талап еткен. Зауыт басшылары болса, өндіріс орны санитарлық нормаға сай жұмыс істейміз деп отыр. Жаркент сырне зауытынан шығатын қалдықтардың сапасы тиісті стандарттарға сай. Бұл жайында кәсіпорын басшылары 3 жыл бойы айтып келеді. Бірақ оған құлақ асқан жергілікті билікте тұрғындарда жоқ. Қаланы жаман иіспен тұншықтырып отырған зауыт деп кінәлайды. Ал бұған кәсіпорын басшыларының айтар өз уәжі бар. Только за 19-й год у нас было 26 проверок экологических. Биылғы бір жыл ішінде біздің зауытта 26 экологиялық тексеру өтті. 4 облыстық 4 экологы келіп те тексеру жүргізді. Жаман иістің біздің зауыттан шығатын дәлелдейтін қорытынды шығарған жоқ. Бұған дейінгі тексерулерде біздің таза екенімізді дәлелдеген. Бірақ халық бізді айыптап отыр. Бұл әрине біздің көңілімізге қаяу түсіреді. Жаркент крахмал сырне зауытының қалдықтары қалалық кәрі су жүйесі арқылы орталық ағынды суларды тазарту қондырғысына жіберіледі. Бұл жұмыс қалалық су каналы кәсіпорны мен зауыт арасында жасалған арнайы келісімшарт аясында жүргізіліп келген. Енді бұл істі зауыт өзінің жекеменшік қондырғысы арқылы жүргізеді. Осылайша зауыт өзінің сасық иіске қатысы жоқ екенін дәлелдемек. Жаркент сырне зауытына ағын суларды биологиялық тазалау қондырғысы Германиядан жеткізілді. Оны орнатып, іске қосқан Түркияның мықты мамандары. Бұл істі қолға алмас бұрын зауыт басшылары алдымен шетелдік дамыған 50 кәсіпорынның жұмысын терең зерттеп, олар қолданып отырған ең жақсы қуатты тазалау станциясына тапсырыс берген. Енді ол өңір үшін экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз етсе, кәсіпорын үшін экономикалық жағынан өте тиімді. Өйткені тазалаудан өткен судың 70%-ын зауыт екінші қайтара қолданбақ. Бұрындары бұл мүмкін болмаған еді. 2013 жылдан 2019 жылға дейін біз Жаркент су каналы кәсіпорын арасында жасалған келісімшарт арқылы жүргіздік. Суымызды тазартып отырғаны үшін біз оларға айына 6 миллионнан астам қаржы төлеп отырдық. Сонша қаржы төлегенше біз енді өз қалдығымызды өзіміз өндейміз. 2 миллион 200 мыңға қондырғыны сатып алдық. Тағы 700 мың теңге құрылыс жұмыстарына жұмсалады. 6-7 айдың ішінде барлық іс аяқталады. Бұл жерге жұмсалған қаржыны біз 2-3 жылдың ішінде суды үнемдеу арқылы шығарып аламыз. Ағынды суларды тазарту станциясының жұмысы тиісті стандарттарға сай жүргізіледі. Қондырғы іске қосылған уақыттан бері 20 түрлі тексеру жүргізілді. Ешқандай ескертулер болған жоқ дейді мамандар. Бүгінгі күні экологиялық қауіпсіздік жағынан барлық қорытынды шықты. Мемлекеттік экологиялық экспертизадан да өтті. Қоршаған ортаға әсер етуіне байланысты 3 деңгейлі бағам бар. Осылардың барлығы бойынша қорытынды тексеру жасалған. Қондырғы мемлекеттік экологиялық сараптамадан өткізілді. Ал онда жұмыс істейтін мамандар арнайы курстарды аяқтаған. Бүгінде олар өндірісте пайдаланылған суды тазартуға қажетті белсенді микроорганизмдерді өсіріп, оны зиянды заттардан арылтуға арнаған іске белсене кіріскен. Очистка воды происходит в 3 стадии. Первая стадия – это механическая очистка воды. Су деңгейлі тазартудан өтеді. Алғашқысы механикалық. Су арнайы ыдысқа жиналады. Одан сағат сайын автоматты түрде судың үлгісі алынып тұрады. Тәулік бойы алынған судың сапасын біз лабораторияда зерттеп шығарамыз. Бұдан кейін химиялық тазалау. Онда қышқылдықты бейтараптандырамыз. Бұдан кейін биологиялық. Бұл жерде микроорганизмдердің өмір сүруіне қолайлы жағдай жасалады. Осылайша су мұқият тексеруден өтеді. Міне басында су қандай еді, тазалаудан кейін қандай болды. Жұмыстың бәрі автоматтандырылған.
Зауыттың жекеменшік су сүзгілеу алаңы да бар. Өздерінде тазаланған судың сарқынын кәсіпорын енді қалалық кәріз су жүйесі арқылы орталық сүзгілеу алаңына емес, өздеріне берілген арнайы орынға жібереді. 7 жыл бұрын жұмысын бастаған Жаркент сырне зауыты бүгінде жылына 150 мың тонна жүгері өңдейді. Түрлі салаға қажетті шикізаттың 29 түрін шығарады. Оның 65% экспортқа жіберіледі. Ал Жаркенттегі белгісіз күлімсі іске біздің қатысымыз жоқ. Енді оны толығыменен дәлелдеуге дайынбыз, дейді зауыт басшылары. Ал қаладағы жағымсыз іске қатысты мәселені шешуге мақсатталған жұмысты аудандық басшылар да жүргізіп жатыр. Облыстық бюджеттен бөлінген 771 миллион теңгеге қаланың жаңа кәріз коллекторы құрылысы жүргізілуде. 2010 жылы жобасы металл құжаттама дайындап, Жаркент қаласынан 10 шақырым жерге жаңадан 70 гектар полиофильтрация, 16 шек болады жерде. 10 километр диаметр 560-на көріп тұрғандарыңыздай турбамен жаңағы конденсациялық коллектор салып отыр. Бұл жұмыстарды осы қараша айында бітіреміз. Әміне осы жұмыстардан кейін жаркенттіктердің қолқасын қапқан сасық естің жоғалатына барлығы да сенімді. Роза Дүйсебаева, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Антқа адал, сертке берік болу әр сарбаздың парызы. Қапшағай қалалық гарнизонында десанттық шабуылдаушы бригадасының жас сарбаздары ант қабылдады. Ұзын саны 350. Республикамыздың әр өңірінен іріктеліп шақырылған. Олар 35-ші десанттық шабуылдау бригадасы сарбаздарының қатарынан толықтырылып отыр. Тізғатар тізіле сап түзеген бұл жастар енді елінің тыныштығы үшін қызмет етеді. Өр мінезді айбынды қазақ әскерінің құрамында отан алдындағы борышын өтейді. Бұл жолда жігіттерге жүктелген жауапкершілікпен міндетте салмақты. Осы орайда десанттық шабуылдау әскерлері саптық шеру өткізіп, ант қабылдау рәсіміне рұқсат алды. Қолбасшымызда 35-ші десанттық шабуылшылар бригадасы әскери ант қабылдауға сапқа тұрғызылды. Жас сарбаздар ант қабылдағанға дейін бастап әскери даярлық курсынан өткен. Олар бір ай бойы жарғыларды зерттеп, дене шынықтыру, саптық және атыс дайындығымен айналысты. Осындай сынақтан өткендер ғана десантшылар қатарын алынып отыр. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Сайлыбай Қазыржан Болатұлы қарулы күштерінің қатарына кіре отырып ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқына, оның заңды түрде сайлаған президентіне ақтық демін алғанша адал болуға, өзімнің егеменді мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Қатарға қосылған жас сарбаздар енді бір жыл бойы әскери қызметтің қыр-сырына қанығады. Десантшылар мұнда әскери курстардан өтеді, жауынгерлік атыстарға қатысып, жүк көліктерін жүргізуді үйренеді, сондай-ақ парашютпен секіріп машықтанады. Медет Шумабай, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күні қауышқанша аман сау болыңыздар.